Қамау мерзімі екі тәуліктен асқан жоқ. Жамбыл облысындағы әскери қоймадағы жарылысқа қатысты қамауға алынған генерал бостандыққа шықты. Қорғаныс министрлігі оңтүстік өңірінің экс-қолбасшысы Қайдар Қарақоловты бас прокурордың көмекшісі абақтыда ұстауға негіз жоқ деп тапқан. Сондықтан ол тергеу изоляторынан 48 сағаттың ішінде үйіне жіберілді. Генерал-майорға қатысты қызметке салғырт қарау бабы бойынша іс қозғалып тергеу жүріп жатыр. Бірақ күдіктіге қатысты өзге мәліметтер әзірге құпия. Еске салсақ, 8 ай бұрын Байзақ ауданындағы әскери қоймада жарылыс болып, 17 адам ажал құшқан. Талай адамды қыршын кетірген оқыс оқиғаның себебі әлі күнге айтылмай жатыр.